Хей, ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен Ерасыл KZ. Бүгін біз қалай любой версияға кішкентай болу үйретеміз. Ол үшін бізге мынадан бір мындай аддонс деген не керек? Приложение. Оған кіреміз да, мына мына астындағы сандарда үшіншісін таңдаймыз. Соңынан санағанша, соңынан санағанда екінші. Қазір осыны не істеу керек? Қазір күте тұрыңыздар. Так, міне, осы жерге кіру керек қазір. Ештеңке басылмай отыр мынау. Соған жазамыз baby деп. Сол кезде шығады. Қазір фотосын көрсетейін, қазір қосылсын, сосын қайтадан видеоны қосамын. Міне, достар, әйтеуір қосылды. Мынау астындағы жасыл болып тұрған басасыздар. И мына ағылшынша өйстіп жазасыздар. Ой, былай емес, былай жазасыздар. И кірген кезде өйстіп жазасыздар. Кіргенде қазір тағы да не істейтін боламын, видеоны қосатын боламын. Вот, вот, қосылды. Жақта қазір біреуі бар еді, астына түсесіздер, түсесіздер. Міне, Baby Player Addon деген өйстіп бас, үстінен бас жіберсеңіздер, өзіне өзі Майнкрафтқа лақтырып жібереді. Каналыма көріп, бүкіл видеоларымды көрсек, не шықсаңыздар болады. Аз видео. Енді келдім Ютубқа. Так, қазір Майнкрафтқа өйтіп лақтырып жібереді. Любой версияға істей беретін шығар, әйтеуір менде 1.1.5, 1.19 да 36, 41 ондай тартпаймын. Ол кезде бәрі қиын болып кетеді. Міне, өйтіп запущен деп шығады. Нам играть. Қазір қоя тұрайын. Вот, міне, кірді. И мына мысалға мен читті қосам. Мына жаққа нормально тұра берсін, творческий, астына түсесіздер. Наборы параметров. Так, мынау қазір түрін көрсетемін. Міне, ең Baby Player P деп мынаны қосамыз. Так, осы параметров дегенді қоссақ болды. Енді мына жаққа кіреміз, ойынға кіреміз. Кіріп болсын, сосын қайтадан видеоны қосамын. Вот, біздің ойынға да кірді. Міне, кіп кішкентай болды. Мысалға, сіз персонажыңызда төбеде бір басында или өзінде бір зат болып тұрса, ол көрінбей тұрады, өйткені кішкентай болған, бір пиксель болып, ол істелінбейді, короче. Мысалға, мына қараңыздар. Міне, мына жақта булыжник аламыз да, өйтіп кіріп кетуге болады. Әрине, дым көрінбейді. Оны көру үшін тек анандай листья ма, қалай, сонымен ғана көре аласың. Қазір настройканы бір көрсетейін. Вот, бірақ көрінбейді, міне, кішкентаймын. Шөпке де тығып қалуға болады. Ей, міне, сындырасыздар, міне, өйстіп кетесіздер. Өйстіп кіруге де болады. Еще бір қызығы, өйстіп секіресіздер. Так, былай істеуге де болады. Мысалға, мына люк аламыз, люк. Кішкентай видео істейміз. Мына жаққа тағы да бір люк қоямыз. Ашамыз. Мына төбегін жауып қойсақ болады. Міне, осындайға істеп кетуге болады. Былай істемейтін енді. Кішкене бір блок, кішкене дәуіміз. Бірақ өйстіп алсақ, ой, мына мешет тұр. Міне, өйстіп алсақ, кішкене кішкентай боламыз бір блоктан, қанша, екі пиксель ма, сондай. Ал былай кішкене дәу боламыз. Сіздің ой. Сау саламат болыңыздар.